Қазақстанда адам саны көбейген сайын ресми неке саны қысқарыпты. Былтыр 129 мыңға жуық отбасы тіркелген. 2021 жылмен салыстырғанда 11700-ге аз екен. Жалпы бұл сіздіңше жаға ұстатар жағдай ма, әлде бір уақытша құбылыс па? Енді ақпараттық қоғам, ақпараттық заманда бұл жаңа бүкіл батыстың идеологиясы бізге келіп жатыр. Жаңа крокодилмен үйленген мексикалық мерге дейін біліп отырмыз ғой мысалы. Қалай дегенде де сіздің санаңызға лас ақпараттар құйылып жатыр. Жоқ, біз онымен жүрмейміз деген күннің өзінде ол жалпы қоғамға әсер етеді. Біз оны әсер ете алмайды деп ешқашан айта алмаймыз. Біз өзіміздің алған ақпараттарымыздың тұтқынымыз. Сіздің фильтріңіз болған күннің өзінде де сіз белгілі деңгейде ол сізге әсер етеді. Сондықтан осындай ақпараттық пропаганданың әсері ол осы қоғамға тимейді деп ойламаймын. Оның үстінде жаңағы неше түрлі бір отбасылық азғындықтарды арнайы іздеп жүріп, соны көрсететін бағдарламалар көбейді. Жаңағы келінін ұрып өлтірген бірдеңе, келінін зорлаған қайната, анау бірдеңе, шірдеңе деген секілді бір азғын ақпараттарды қоғамға барынша үлкейтіп жарнамалаудың біз енді біздің ел патологында тұр деп ойлаймын мен енді. Не бір бағдарламалар бар, Құдай бетін аулақ қылсын, астарлы ақиқат дегеннен бастап. Осының бәрі адамдардың жүрегін секем алғызбай қоймайды да, әсіресе жастардың. Сондықтан бұл енді менің ойымда осы салыстырған кезде бұл шынында да күтілген нәтиже болуы әбден мүмкін. Өйткені қараңыз, ақпарат осындай, ал енді оны бір ұлттық идеологиямыздың ақсап тұрғанын елдің бәрі біледі. 30 жылдан бері әлі белгілі деңгейде бір ұлттық мемлекеттік деңгейде идеологиямыз қалыптаспаған. Оны несін жасырамыз? Біздің идеологиялық қауіпсіздігіміз адам айтса сенгісіз шошитын жағдайда. Кез келген сыртқы ақпараттар бізге еш сүзгісіз тікелей балаларымыз қабылдап жатыр. Құдай сақтасын да. Мысалы, крокодилге үйленіпті деген ақпарат біздің союздың кезінде тарамайды мұндай ақпарат. Білесіз ба? Неге? Өйткені олар сырттан сүзгімен ғана өткізетін. Өздеріне мемлекет өзіне керек емес ақпаратты халыққа таратпайды. Ал енді жаман нәрсе тараған сайын жамандық көбейеді, жақсы нәрсе тараса жақсылық көбейеді. Ал жамандықтың тарауы өте кең және оның көбеюі өте тез. Ол жерде шайтан жұмыс жасайды басқа деген секілді. Сондықтан ойлай беріңіз, осының бәрі бізге тікелей тарап тұр ғой. Хан тамырымызға ешқандай мемлекеттік жаңағы кедергісіз әлемдік ақпаратты тізгінін ұстап отқан алпауыттар сіздің күре тамырыңызға әр адамға тікелей кәдімгі нені тығып қойып үлкен күре тамырыңызға не жаңағы ақпараттың сөзін тығып қойып сізге тіке таратып отыр да әсер етеді ғой. Сондықтан қиын негізі, Құдай сақтасын. Алла жаңағы біздің жастарымызды отбасын құруға кешеуілдеуден, ажырасудан сақтасын. Бірақ енді реальность дейді ғой, ақиқат осы да, не дейсің оған? Сондықтан біз осы факторға, фактке сүйене отырып мемлекет шұғыл шаралар қабылдау керек деп ойлаймын мен өзім. Оның түрлі жолдарын іздестіріп, бірақ енді мемлекет жұмыс жасап жатқан жоқ деп те айта алмаймыз, бірақ көзге көрініп тұрғанда бір идеологиялық жұмыстарды әлі көре алмай отырмыз да, әңгіменің ашығы. Сондықтан осындай қоғамдық тұлғалар, абай айтады ғой, единица болмаса не болады өңкей нөл деп. Ол единица деген кім? Единица деген елге бір дұрыс уәж айта алатын азаматтар елдің арасында. Сіз бен біз былайша айтқан кезде біз өзімізді единицамыз деп мақтану үшін емес, біз единица болуға тиіспіз деп жауапкершілікті алу үшін өзімізді единица болуға дайындауымыз керек. Біз күресуіміз керек енді осы мәселелермен. Сондықтан сіз бен біздің мойнымызда жауапкершілік ауыр ғой. Ал енді жаңағы ақпараттар қиын. Бірақ енді сол енді барың сол не істейсің енді? Соған сәйкес сен өмірде шешімдер қабылдап жұмыстар істеуің керек та. Сен балаңды бір күшті жаңағы ата бабаның жолымен жүретін шариғаттың шеңберінен шықпайтын керемет бала қылып өсіре алмайсың қазір. Білесіз ба? Өсіре алмайсың өйтіп. Жаңағы қоғам айналаң тұман болғасын адаспай тұра алмайды екенсің деп алаш зиялыларының қайсысы айтты? Айтты ғой сол сөзді. Жаңағы мыңмен жалғыз алыстым кінә қойма деді Абай. Айналаң кімнің Есенқұлдың сөзі бар ғой,
жаңа айналаң ору болса, адалда нет жемейсің деген секілді. Соқса қоғам осы болса, сен аспаннан әулей болып түспейсің ғой. Сондықтан осы қоғамда біздің балаларымыз өседі. Біз болашағы мемлекетіміздің, өзіміздің жеке тағдырымызды бұл мемлекеттен бөлек қарастырып жатқан адамдар емеспіз ғой. Бұл мемлекет бар ғой. Осы қоғам айналып келгенде, тіпті чиновниктерге емес, бізге керек. Сол үшін осы қоғамның таза, осы қоғамның жақсы болуы бар ғой. Әр қазаққа мүдделі де, ақшасы бар адам шетелге кетіп қалуы мүмкін. Қазір одан оңай дүние жоқ. Тіпті мемлекеттің тетігін ұстап отқан азаматтар шетелде үй-жай болуы мүмкін. Ертең Құдай сақтасын, басыңа күн туған кезде ішкін таппай қалуың да мүмкін. Кеше қаңтардың кезінде көрдік қой қандай болғанын. Сыртқа кетіп қап, жайлап елдің ұшталған кезде келді ғой біраз азаматтар. Ал енді сен қайда барасың, мен қайда барамын? Осы жерден біз. Не көрсек те осы қазақ пен осы топырақта көреміз деген соң, оның болашағына олардан көрісіз беміз алаңдауымыз керек та. Ол деген не? Ол деген қолың жеткен жерге дейін, аяғың жеткен жерге дейін өзіңнің ортаңыңды барынша мейлінше жаңағы дұрыс ұрпақ өсуіне атсалысу деген сөз ғой. Ажыраспайтын ұрпақ өсуіне, балаң бар ма, қыздың қақысына кірмейтін, бір қызды жылап тастап кетпейтін бала өсіруге, қызың бар ма, ибалы, инабатты болып, бөтен еркектің қолынан ұстамай, өзінің теңін тауып, аманатпен ұзатып жіберетін қыз өсіруге, сіз бен біз мүдделіміз. Осы жерде үш адамбыз. Ол сіз үш адамға әсер етесіз, ол тағы үш адамға әсер етеді, солай кете береді. Сондықтан ауыры болса да, шындық осы. Бірақ соның арасынан жол табуға тиістіміз деп ойлаймын. Бәрекелді аға, өзің секілді ақиқатын айтар ағалар көп болсын. Енді Бақытжан аға, мынау сіздерге тіркелгендер таңдауда 40-қа жақындағандардың арасынан іздесе, олардың дені ажырасып үлгергендер, теңін табу қиынға соқпай ма соларға? Бір ажырасқандар мысалы. Енді бұл жерде біз біріншіден ол ажырасқандардың мәселесімен біз айналыспаймыз. Негізінде ол ажырасатын адам ол өзі біледі, ол ажырасты ма, ажыраспады ма, бізге несі жоқ, ешқандай келіп кетеді, пайдасы жоқ, зияны жоқ. Сіздер тауып берумен айналысасыздар ма? Оларды таныстырумен айналысамыз. Сондықтан иә, қазір біз танысу тақырыбына көбірек көңіл бөлгенде айтылатын мәселелер азайып қалатын сияқты да. Танысуға келген кезде. Иә, иә. Ал енді мынау үйренуге келген кезде үлкен әңгімелерге кетеді да, үлкен тар қарай ғана несі. Бірақ негізгі миссияларың сіздердің таныстыру. Бірақ біздің тақырыпты қазір былайдан бүйтіп үлкейту керек қой. Иә. Үлкен тақырыпқа айналдыру керек. Себебі мынау жаңағы үлкен тақырыптың бастамасындағы үлкен тақырыпта ол жай. Бұл да үлкен тақырып. Себебі мен кейде өзім ойлаймын да, неге бізде осы танысуды үстастамаған, бірақ... Жоқ, біздің бабаларымыздың кезінде өте әдемілігісі болған ғой оның. Бұл біздің сана сезіммен, түсінікпен, әдеп құрыппен болған екен, ол өзі немен кете берген, бірақ қазір неге осы заманауи танысудың үлгісін, қазақи болсын, заңды болсын, осыны кеңірек ашып, осыны кеңірек бір түсінік қалыптастырмасқа қоғамға. Қандай бұл дұрыс болады танысу? Көшеде танысып кете берген, таксиде танысып кете берген, автобуста танысып кете берген, кафеде танысып кете берген, аллеяда отырып танысып кете берген, әлеуметтік желіде отырып танысып кете берген, ол қаншалықты дұрыс екенін, ол қайда апаратынын, неге осы танысу тақырыптарын үлкен қып, кеңірек ашып айтпасқа деп ойлаймын да. Дұрыс, өте орынды. Айтпесе біз танысуды ойлап қаламыз. Келдің, менің есім мынандай, сенің есім мынандай, мен мына жылғы боламын, мен мына жылғы боламын. Руым мынау, арнайы қандай әңгіме болу керек. Дұрыс айтасыз. Бізде сосын қазіргі танысқан қыздар, ұлдар руын сұрайды ма? Руын сұрамайды. Ол да мәселе. Бірінші электронды поштасын сұрауы мүмкін, Инстаграмын сұрауы мүмкін, ТикТогына тіркелуі мүмкін, жаңа сіз айтпақшы лайктарын басуы мүмкін. Руы қайда қалады сонда? Иә. Біз үлкен жаңағы үйлену кезіндегі тақырыптарды айтып отырмыз, тектіліктерді айтып отырмыз. Сонда танысу кезіндегі тектіліктер қайда қалады сонда? Бастамасыз дейсіз ғой. Иә, мына бастамадағы тектілікті біз ұстауымыз керек қой. Енді біз мына өзенді бұлғап-бұлғап, кейін барып тазалаймыз деген сияқты, бірақ біз мына фильтрді бұлақтың басына қойып қоюымыз керек. Дұрыс, өте орынды. Танысуды сол үшін мен
кеңірек осылай айтылса, егер осы мына танысуға, танысу туралы көбірек білетін кісілер мысалы айтса да осы мысалы енді үлкен ағаларымыз көп мысалы үлкен әйел адамдар болсын, тағы болсын. Осы танысу тақырыптары мысалы. А бұрынғы танысулар қандай бол? Хат жазды мысалы, хат жазды, басқа ауылда танысты мысалы. Кеңестік кезеңдегі танысудың үлгілері. Оның алдындағы бабаларымыздың үлгісін әкелу керек қой. Енді біз өзіміз ойлаймыз, мысалы ертең ұл өсіріп жатырмыз, қыз өсіріп жатырмыз. Біз оларды қалай таныстырамыз мысалы? Енді ол қазір анау сұрасақ, ананың үйінде қыз бар екен, әулетіне қарайды, жаңағыдай сөйтіп құда түсіп қояды. Бұрын бесікте жатқан кезде құда түсіп қоятын нәрселер болған да. А сосын оны таныстырмай қосып қоятын кездер де болған мысалы. Иә. Дәстүрімізде болған. Құда түсіп қояды, сен ол сенің қызың балаң таниды ма, оны танымай ма, сен оның табиғатына сәйкес келесің ба, келмейсің ба, қызықтырмайды. Құда түсіп қойды ма, сырға салып қойды ма, болды үйленесің. Сонда әңгімелер де бар ғой қазағымызда, өз дәстүрімізде де бар, тағы басқа да. Сол үшін енді осы танысу тақырыбын меніңше кеңірек болсын, жастарымызға болсын, үйреніп жатқандарға болсын, іздеп жатқандарға болсын. Осыны кеңірек таныстырсақ деген. Таныстырып және жақсы формасын қалыптастырып, жолға салса, бұл да үлкен жұмыс. Үлкен бір қоғамдық мәселеге айналдырып, осыны дұрыс жолын шешім тапсақ деп ойлаймын да. Дұрыс, өте жақсы, аға, дұрыс.